Сәлем достар, сіздермен мен Казнов екеуі. Достар, біз бүгін бір селен түсіретін боламыз. В общем, қарындасым тұрады да қазір. Қарға міне, қарға. Қыстың қары ғой міне. Ал аппақта. Сағат қазір примерно бір 5:30 болды. Қазір қарға неме. В общем, мен 5 секунд өзім санай салайын, және таймер қойын. 5 секунд санаймын. Қарындасым қарға қандай сурет салады, мен соны алып беретін боламын. Біз магазинге кетіп бара жатырмыз қазір. Ал кеттік, бастайық. Хәзір нәрсесін мына жерге сал міне. Мен ана жақта өзім. Кеттік, санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5. Ой, блин, достар енді. Соғ алып берейік енді. Нормально шығарайық кішкентайлар, иә? Я, кішкентайлар. Не қазір өз қалаған соғын алатын болады өз. Сүйікті соғы бар бір, лимонадқа ұқсайтын. Соны алатын шығар, ыңғай соны алады ғой бірақ. Қазір, в общем, магазинге барған соң жолығатын боламыз. Достар, біз, в общем, магазин жаңа тура қақпасының сыртында тұрмыз. В общем, мен қандасым өзім неме соқтың жаңа бір нәрсе алып бере салайын енді. Ал мына жерге суретін сал міне мына жерге. Достар, мен қандасым салып болды. Соқтың жаңа неме дейді. Тұр. Мынау не тағы? Менің ойымша бұл кәмпит. Қумас. Чупа-чупс. Қумас. Сағыз ғой бұл. Иә, сағыз. Мынандай аязда сағыз шайнағысы келіп тұр. Соғышта сағыз шайнағын келіп тұр ма? Иә. Достар, сағыз деп айтады деп ойлаған жоқпын. Мен мысалға шоколад деп мысалға альбени, кейткат, снеркерс деп айтамасым. Мынандай суықта сағыз деген қызық кетті. Иә, достар. Сіздер не айтып едіңіздер осылай алып беріп жатса? Қаз енді. Басқа түкті керек емес па? Жоқ. Просто жаңа үйден тамақ ішіп шыққан ғой. Сол кеттім, сол қалаған. Сол ішіп болған үшін сағыз шайнайын деген ғой. В общем, бұл жаңа тамақ ішіп шықтық қой шынымен де. Сосын неме тамақ ішіп шыққан соң тойып тұрды, сосын кішкене өзім соғ ішкісі келіп тұр да бұны. Соғ алып беремін деп, соғ алып бер деген ғой. Сосын 5 сағыз дейді. Қазір алып болғасын кездесеміз. Достар, міне, в общем, осы магазин ғой. Кейін шығып бара жатырмыз сезімге міне. Өзінің сүйікті соғымен 5 сағыз алып берді міне. Міне 5 сағыз, міне өзінің сүйікті міне соғы өзінің сүйікті соғы. Сок алып берген сайын осы там лимонадқа ұқсайды, ыңғай осын алады, білмеймін әйтеуір. Кеше де алып бергенде осын алды. В общем, алдында бір апта болды осыны ішіп жүргеніне. Сосын ұнап қалған ғой, сосын осыны күнде алады не. 1 литрлік сок. Енді осылай қарындастарыңызға алып беріп жүре беріңіздер. Әрдайым қуантып, осылай челлендж түсіріп. Бұл челленджді кімнен қайталадым? Бексұлтан Серікке. Бексұлтан Серікке подписать етіп кетіңіздер. Және де кім еді ана? Ау! Иә. Сосын Әмірхан МТV мен Бексұлтан Серікке подписать етіп кеттім. Бексұлтан Серік, мен көріп тұрсаң, мен саған подписать еткем. Сен жақсы видео түсіреді. Бексұлтан Серік пен Әмірхан МТV түсіріп кетіңіздер. Олардың в общем, описаниеда болады. Описаниеға қарасаңыздар, в общем, описаниеда болады. Осылай саталып жүре беріңіздер. Сау болыңыздар.